Биыл Жапония мен Оңтүстік Корея арасындағы байланыстың қалпына келгеніне тура 50 жыл болды. Осы айтулы датаға орай Токио қаласында салтанатты рәсім өтіп, оған Корея сыртқы істер министрі қатысты. Бұл оқиғаның өзіндік тарихи мәні бар. Өйткені Оңтүстік Корея сыртқы істер министрі соңғы 4 жылда бірінші рет Жапонияға аяқ басып отыр. Естеріңізге сала кетсек, 2012 жылы қос ел арасындағы байланыс Такесима аралы үшін ушығып кеткен еді. Себебі екінші дүниежүзілік соғыс басталмай тұрып, Корея 35 жыл бойы Жапонияның отары саналды. Кейін түрлі келісімдер жасалғанымен әлі күнге дейін бұл елдердің арасында шешімін таппаған мәселелер көп. Соның бірі әлі күнге нүктесі қойылмаған Такесима аралы.